Шара барысында қала әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев сөз алып, кезгеген мемлекеттің ұстанымын, ұлтының құндылығын айқындайтын негізгі құжат – конституция. Олай болса, ата заңды келіде аялау, қастерлеу ұлттың ұлы парызы деп көрсетті. Қазақстан дүниежүзілік аренаға танымал болды. Және әлемдік экономикалық жүйенің ішінде лайықты өзінің орнын алды. Әлеуметтік сала, білім беру, денсаулық сақтауда екпінді қарқынмен дамыды. Жыл сайын зейнетақылар мен басқа да әлеуметтік жәрдемақылардың көлемі өсті. Осының бәріне ұлтымыздың көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың дәйекті саяси еркі, сол сияқты Қазақстан халқының ынтымақтастығы мен бірлігі арқасында қол жеткізгендігіміз даусыз. Елбасының жарлығымен 36 азамат төсбегілермен марапатталса, біршама қызметкерлер мен мамандар қала әкімінің алғыс хатына бөленді. Бүгінде Қазақстан барлық экономикалық және әлеуметтік салаларда өзінің жаңағы дамуын жалғастырып келеді. Конституцияның 20-жылдығы медалімен марапатталып жатқан жерлестерімді және аталарымызды осы мерекесімен тағы да құттықтаймын. Бәріңізді мерекемен 20 жылдық конституция күнімен құттықтаймын. Бәріңізге жақсылық тілеймін. Шаңырақтарыңызда тыныштық болсын. Марапаттардың ішінде қарапайым маман иелері де бар. Себебі Қазақ елінің дамушы елдер санатынан көрінуі ата заңымыздың құндылығында. Осындай үрдісте қалалық мәслихат хатшысы Керімжан Сырлыбаев пен қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Нұр Отан партиясының мүшесі Исахан Жұмабайұлы да жалғастырды. Шарадағы атқарушы орган қызметкерлері мен мамандарын марапаттап құрмет көрсетті. Иә, ата заңды құрметтеу баршамыздың міндет парызымыз, сөз бостандығы, дін мен ұлтаралық тұрақтылықты, ынтымақ пен ымырахам, экономикалық өркендеу және демократиялық жаңарту біздегі жетістік. Еркін азаматтық қоғам құру бет алған Қазақ елінің қарышты қадамының да дара жолы осы. Бұл жайлы өмір мен жаңа белес бағындырған Қазақ конституциясының өміршеңдігі осыдан айқындала түседі. Салтанатты жиын соңы мерекелі концертке ұласты. Конституцияның 20 жылдық мерейтойын тойлауды кенталықтар шаһардағы ынтымақ алаңында жалғастырды. Қаланың өнерпаз жастарының гала концертімен ұласқан мерекелік шарада әсем әуендер шырқалып көрерменнің көңілін серпілтті. Қала тұрғындары, бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Барлық заңдардың негізі болған ата заңымыз конституциямызға бүгін 20 жыл. Мінекі біздің де қаламыз 20 жылдық мерекені өз деңгейінде тойлап отыр. Осыдан 20 жыл бұрын 30 тамызда Қазақстан халқы тарихи шешім қабылдап, еліміздің құқықтық өміріндегі жасампаз жаңа дәуіріне қадам басқан еді. Содан бері қарай тәуелсіздігіміздің тірегіне айналған ата заң мемлекет пен қоғамда орын алып отырған барлық саяси, экономикалық, әлеуметтік реформалардың ілгері басуына, дамудың қайнар бастауына айналды. Өткен 20 жылдан бері мемлекет пен қоғамның дамуындағы өзгерістер демократиялық зайырлы, құқықтық пен әлеуметтік мемлекет ретінде орнығу талпыныстарының бәрі ата заң қағидалары негізінде жүзеге асырылып келеді. Қазақстанның конституция күні құтты болсын. Барлығыңызға бақыт тілеймін, аман болыңыздар, жақсы күнде кездесе берейік. Біздің міндет конституцияға аса ұқыптылықпен қарау, өзіміздің елімізді, өзіміздің тарихымызды, өзіміздің жетістіктерімізді қалай құрметтесек, оны да солай аялауымыз керек. Конституцияны сыйлау білмесек, оның талаптарын мүлтіксіз орындай алмасақ, онда қоғамдық келісімге, тәртіпке, бейбітшілікке және тыныштыққа жету мүмкін болмайды. Яғни мұндай жағдайда отанның ырыс берекелі болашағы туралы айтудың да қажеті жоқ. Бұл елбасының халыққа айтқан сөзі еді. Иә, еліміз тәуелсіздік алғалы дамушы елдердің қатарынан көрініп, терезесі теңесті. Ата заңға деген құрметін білдірген кенталық тұрғындар мерекені ерекше атап өтті. Жасасын Қазақ елі, жасасын тәуелсіз Қазақстан.